Сәлем көп пікірталас тудыратын әлем назарын өзіне қарататын Қазақстан эстрада жұлдыздарының үздік шеруі Гәкку Топ 10 назарларыңда. Әсел Жамақаева отбасын құрып жатса Рензодан Жамболат кетті. Ал біреулер кешірім күтіп жүр. Ол да жүрген бір қияли. Жарайды, одан да үздік онтыққа көшейікші. Алдымен үміткерлерге кезек берейік. Біріншісі Арман Ая. Әнші мәңгілік махаббатты жырлады. Бейнебаян арқылы да көрсетті. Айтпақшы туындыда бір емес екі әншіні көресіңдер. Әрине бірі Ақназ, екіншісі кім? Тапсаң лайк бас. Махаббаттың жолында араға талай жол салса да, ғажайып бір таңымда ораласың сен жаныма, сезем жетер арманға. Қолым қиын қанша болса да, боласың жаным мәңгі қасымда. Ал екінші үміткер Ғазизхан Шекербеков пен Айнұр Бабаева. Кінә тек қана бір жақты болмайды. Ол екі жақтан да болады. Сондықтан барынша сүйіктілермен бірге болуға тырысыңдар. Әрине бұл туындыны көргеннен кейін бағалауды үйренетіндерің анық. Ендеше қара, ұнаса Телеграм каналымызға кіріп лайк бас. Кінә бар сенде, кінә бар менде, қайталана беретін. Кетсек те өкпелеп, біз үшін көп себеп, қайта айналып келетін. Кешірім сұраудың керегіне, бәріне қол жеткізгің келеді ме? Сен онда жеттің ғой дегеніңе, керегіңе. Сағынып кездесу үшін, соқыр сезім үшін, қателік қылғанда дұрыс. Кінә бар сенде де, кінә бар менде де, қайталана беретін. Кетсек те өкпелеп, біз үшін көп себеп, қайта айналып келетін. Өткен аптадағыдай шеруімізді Батыр Байназаров ашты. Әнші алдымен өкінді, содан кейін қоштасты, бірақ қоштасудың қаншалықты қиын екенін жеткізе білген сияқты. Сен қалай ойлайсың, достым? Бейнебаянда неше шақты байқадың? Егер толығымен тапсаң, дауыс бер. Деген көп мен сен сол махаббатта, алыстатқан бізді сол екі жақта. Деген көп мен сен сол махаббатта. Назарларыңда Молданазаров Всемогущий. Байқағандарыңдай жаңбыр тек 4 жігітке ғана жауып тұр. Соған қарағанда ерекше қабілеттері бар ау. Бірақ қайдам. Өйткені 9-шы орыннан көтеріліп біріншіде тұрар еді ғой. Әлде уақытын күтіп жүрме екен. Қуанып бізді балаша, өзіңмен әлем басқа. Қандай керемет тамаша. 8-ші орында МД. Класстастарын сағынып жүрген жігіт қайдағы жаңбыр жайлы шырқауда. Осы өнер адамдары қызық. Айтпақшы, 11-ші сыныпты бітірер алдында кейбіреулері сыныптастарын қимайды. Енді бірі мүлдем көргісі келмейді ғой. Сен қайсысына жатасың? Келі 7-ші орында Әлем Бенд. Бейнебаянда Еркеш Айжан Байзақованың қолынан алып ортаға шақырады. Бірақ өмірде ондай болмайды. Алдыңа келіп ән салып тұрса, қуасың ба дейсің ғой. Солай емес пе қыздар? Егер жоқ, қайта күшті ғой, романтик жігіт болған десең, 3 жігітке лайк бас. Оларға сенің қолдауың ауадай қажет. Сен жаным бер жақын келші, өзіңе ғашықпын, қолыңды берші. Тек сені сүйдім сенші, талпына асықтым бағыма енші. Бері қарап айт, іштегі сырыңды айт, сүйкімді сұлу бейнеңе жаным сансыз лайк. Ұнатасың ба сен де мені жаным, тек шыныңдай.
Алтыға бүгін Алла Қонарованың кенжелері Ренза жайғасты. Айтпақшы, Жанболат Ертаев топтан кетіп орнына басқа жігіт келіпті. Бірақ Есет Жандосын қимай жүр. Болшы жанымда. Есет өмір ғой, әлі жолдарың тоғыса жатыр. Олай қиналмашы, бірақ Жанболат сияқты билейтін адам табу қиын. Дегенмен мойыма. Өзің жайлы әнім, әрбір атқан таңым арналады саған. Байқадың ба мұны, байқаған шығарсың, үндемесің неге. Ертең сырымды ашамын, саған сүйем деп айтамын, жаным. Әрдайым Блеск Фреш, ақша келіп кетші, өкпелеші, өртенші. Бұл біздің кеш, өмір шешпеш, бұл баянның қыздары, давай, жолдарынан кетш. Бірдеңе түсіндіңдер ма? Жарайды, ұйқасты қош, мағына қайда? Егер тауып жатсаңдар айтарсыңдар, е? Айтпақшы кешу бүгін шеруіміздің бел ортасына жайғасты. Кемеге тең емес, сынақтан да кешуді емес. Бәріне ерегі хайп маңызды емес. Маңызды тыңдармандар, фандарға толы дала. Маңызды сендерді тербету, маңызды сахна. Jordan Nike, кешу уайымдамай, әрдайым Блеск Фреш, ақша келіп кетші, өкпелемеш, өртеш, бұл біздің кеш, өмір шешпеш, бұл баянның қыздары, давай жолдарына кет. Shine Production, камера экшн, не істемекші, болма текші. Мишель Санчестің аранжировкасын білдіртпей алып алған Рай мен Артур өткен аптадағы 4-ші орнында. Жігіттердің әні өткен жылғы зың-зыңнан кейінгі жақсы хит болды. Айта кетейік, аталмыш туынды Шалақазақский мектептің негізін салушы, ағартушы Нұртас Адамбайдың «Я жених» фильмінің саундтрегі. Строишь глазки, что за страсть? Подхожу к тебе немедленно со словом здрасте. Ты такая милая, ты такая красивая, слов нет просто. Я просто в шоке, твое тело просто космос. Все ближе, все ближе и ближе. Повторяй за мной, поднимая руки выше. Еще выше, еще выше. Прошу, танцуй со мной, девушка из Парижа. Твоя малышка, твоя улыбка, ең әдемі, самая вышка, самая вышка. Шеруіміздің қолатағында алтын таққа лайықты Джейран. Арулардың бұл туынысы біраз нәзік жандыларды жылатты. Нақтырақ айтсақ, өздерін емес, көздерін жылатты. Айтпақшы, жуырда аталмыш туындыны тамашалаған жандар миллионнан асты. Ендеше құттықтаймыз. Махаббаттың қаласындағы құпия сыр әлі ашылмады. Жанымын сүйген жалғыз жан едің, аспан жердің арасындағы. Жанды жаралағаны мені бағаламауы, қайта оралуыңды қаламағаны. Білесің, мен жыламаймын, жылайды көзім ғана. Күмісте әдеттегідей Ньютон. Аталары Исаак секілді біріншіге көтерілудің заңын іздеуде, бірақ әлі табалар емес. Мүмкін бастарына алма құлау керек шығар, е? Сонда бірдеңе шығып қалар. Жігіттер, Алматыда жүрсіңдер ғой, сәл шыдаңдар. Жаздың соңында бірдеңе шығып қалар. Тек алмағаштың жанынан кетпеңдер. Тәнімнен кеткенде жылу, салқындай барад әлем төсіну. Ішке жетпейді оттегі, еске түсірсем өткенді. Есу асты қылық жасадым өткені. Үздіксіз қонараларым жүйкен етеді. Білем маған екенінді өкпелі, әйтсе де өтеді. Күндер сен жанынан алыс, айтам жүректен алғыз. Нағыз махаббат айтсе де қалғаныма жалғыз. Мейді қолымнан күну. Шеруіміздің алтын тағында кім екенін айтпас бұрын өткенге көзімізді шуылдатып жіберейік. 10 орында өкініп қайғыра білетін батыр.
Молданазар всемогущий 9-да. Қуанып бізді балаша өзіңнен әлем басқа. 8-де класстастарда жаңбыр сыйлаған MD. Романтик әлем бенд 7-де. Алтыда Жанболаттың қалғанын қалаған Рензо. Мағынаға мән бермейтін Байлер мен Сұлу Кешу 5-ші. 4-те Шалақазақский тілдің ізін жалғаушы Райм мен Артур. Жүрекпен емес, көзбен жылайтын Джейран 3-ші. 2-де біріншіге көтеріле алмай жүрген Ньютон. Ал жақындай түс алтын тақтың иесі кім екенін хабарлаймын. Сүртпей ақ қой экранды. Бейнебаянның өзі сондай шаң басып қалған сияқты. Қайтейік, талғам сондай. Бұл Мэдмен ғой. Жігіттерді кезекті жеңісімен құттықтаймыз. Айтмаған шыныңды, айтмаған, неге ес ғашық еттің өзіңе? Аттаған емесін айныған кезде мен өзіңе. Айтмаған шыныңды, айтмаған, неге жасырасың сөзіміңді сен? Айтмаған сырыңды, айтмаған, жақында келді сен. Отырғанда лүпілдеп, лаулап тұрдың түнде, тек алда тәтті жылы күндер. Ол сен өмірдегі басты жүлдем. Кеші қарындас, насыптасын десей, қорықпа тиіспей, мұндайынан ескейін. Менімен қалсан, жүрегімен алсам, менде енді сендікпін қалсам. Бұл аптада әншілер осылайша жайғасты, келер апта қалай өзгеретіні белгісіз. Ал егер бүгінгі шешіммен келіспесең, кәдімгідей бұлданып, тіпті жылағың келсе, онда оны өзгерт. Ол үшін біздің телеграмдағы парақшамызға жазылып, дауыс бер. Көп талас тұратын әлем назарын өзіне қарататын Қазақстан эстрада жұлдыздарының үзік шеруі Гайку топ 10 осымен тәмам. Көріскенше.